Облыс аумағында жолдағы құқықтық тәртіп үш күндік жоспардан тыс жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Мақсат қоғамдық тәртіпті сақтау, қылмыстың алдын алу. Облыс орталығынан барлық бағыттағы автожолдарда патрульдік, криминалдық полиция және кинологиялық қызмет өкілдерінен тұратын мобильді топтар қойылды. Бағыттардың әрқайсысы жол бойындағы елді мекендерді, шаруа қожалықтар мен дәмханаларды аралады. Шараның алғашқы күнінде 200-ден астам автокөлік тексерілді. Нәтижесінде тиісті құжаттары жоқ 4 көлік иесі қамауға алынды. 27 жүргізуші жылдамдықты шамадан тыс асырғаны үшін тағы 4-теуі мас күйінде ұсталды. Бір күннің ішінде 233 автокөлік тексеріліп, оның ішінде 4 автокөлік құжатсыз аудандық ішкі істер полиция бөлімдеріне жеткізілді. Және де 23 дерек анықталды, яғни иесіз қаңғып жүрген малдарды тауып, осы аулаларға ұйымдастырылған қамап, 53 мал қамалды. Яғни бұл үй жануарларының иесі осы малдарды қамамау себебінен олар жол апатына ұшырайды, яғни оларға автокөлік келіп соқтықсады, және де оларды ұрлау деректері орын алады.